Ал Тайваньның Пинхуа әуежайында Трансазия Эйрос әуе компаниясының жолаушылар ұшағы апатты жағдайда қонуға мәжбүр болды. Алдын ала болжам бойынша 51 адам қаза тапты. Бірнеше адам түрлі жарақат алды. Ұшақ бортында 54 жолаушы мен 4 экипаж мүшесі болған. Әуе кемесі Гасньон Магон қаласына бет түзеген. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, жолдың нашар көрінуінен ұшақ жерге қона алмай екінші рет әуежайды айналып ұшпақшы болған. Ал жерге қонғанда қатты соққы алған.